Әл-Фараби атындағы Қазақ ұлттық университетінде игілігі мол шара өтті. Журналистика факультетінің деканы, филология ғылымдарының кандидаты, доцент Сағатбек Медеубекұлының 60 жастық мерейтойына арналған ауқымды шара шырша отырғызу рәсімімен басталды. Тал егу шарасына мерейтой иесінің ұстаздары, замандастары мен шәкірттері қатысты. Сағатбек күні бүгінгідей мына 60 жасқа келіп жатыр дегенге мен өзім сене алмай, біраз аңтарылып қалғаным рас. Себебі менің алдымда ол әлі бір бала сияқты көрінеді. Сосын күні бүгінгі дейін үлкенге зет, кішіге құрмет көрсететін өте адамгершілігі мол бала. Маған өте жақын болды. Барлық сырын айтып кететін, сырласатын біз. Өнегелі жиын ақын, ғалым, баспагер ұстаз Сағатбек Медеубекұлының өмірі мен шығармашылығына арналған көрмеде жалғасын тапты. Қонақтар ұлт руханиятына қызмет етіп келе жатқан мерейтой иесінің шығармашылығымен танысып, артынша арнайы ұйымдастырылған рухани жаңғыру, заман сөздегі ғылыми стиль және журналистік шеберлік атты республикалық ғылыми тәжірибелік конференцияға қатысты. Тағылымдық тәрбиелік мәні жоғары конференцияға белгілі мемлекет және қоғам қайраткерлері, белгілі ақын-жазушылар мен ардагер журналистер қатысты. Жиын барысында ұлттық университеттің ректоры құттықтау баяндамасын оқып, Сағатбек Медеубекұлын білім ордасына сіңірген ерен еңбегі үшін Әл-Фараби атындағы күміс медальмен марапаттады. Жиынға келген зиялы қауым өкілдері мерейтой иесіне жүрек жарды лебіздерін арнап, жеткен жетістіктерімен құттықтап, сыйлықтарын үйлестірді. Алқалы кеңеске арнайы шақырылған қонақтар қатарында Асыларна телеарнасының ұжымы да болды. Бұл ұлттық университет пен Асыларна арасындағы өзара жемісті ынтымақтастықтың кезекті көрінісінде еді. Телеарна ұжымы мерейтой иесіне құрмет көрсетіп, иығына шапан жапты. Алла сізге бақыт берсін дейміз. Осы мынау тәрбиелеп жатқан шәкірттеріңіз еліміздің, ұлтымыздың осы игілігіне қызмет етті деген сенімдеміз. Асыларна телеарнасының атынан ұжымының атынан сол көрермендеріміздің ықыласы деп біліңіз. Бұл лебізізден мынау жаңа салды. Ғалымның хат өлмейді деген ескіден қалған сөз бар. Ақпарат пен ғылым саласында қатар тер төккен Сағатбек Медеубекұлының адами қасиеттерімен бірге қаламгерлік қабілеті де бір төбе. Айтары көп, жазары мол ғалым ұстаздың шара барысында жеті бірдей кітабының таныстырылымы болды. Біз Сақаңды бала кезімізден танимыз. Содан бергі бүкіл еңбегі көз алдымызда. Енді өнер саласына, журналистика саласына, ғылымға, қазақ журналистика ғылымына қосқан еңбектері ересен, міне сол бүгін бағасы беріледі деп ойлаймын. Ал енді кейін кезде міне журналистика факультетінің тізгінін ұстап, әлемдік аренада бәсеке қабілетті маман дайындау уақытында іргелі жұмыстар атқарып жатыр. Шәкірттері еліміздің түкпір-түкпірінде бұқаралық ақпарат құралында жемісті жұмыс істеп жатыр. Осының барлығы аталып тойлануы бұл бір ғана тұлғаның емес, елдің мына әсіресе қалам ұстаған тұлғалардың үлкен қуанышы. Сондықтан бүгін қуаныш құтты болсын. Бүгінгі осы шалқар шара сахаңа шығармашылық шабыт беріп, ертең бұдан да үлкен туындылар туғыза берсін деген тілек айтамыз. Сағатбек жөнінде көп айтуға болады. Мәселе оның 60-қа келгенде емес, жалпы қазақ мәдениетіне ол не берді, қандай жетістіктермен жетті. 60 жылдығын тойлап жатқан азаматтар Құдайға шүкір баршылық, бірақ соның ішінде қалай тойлайды, қандай жетістіктермен келді деген тұрғыдан келетін болсақ, Сағатбектің жалпы қазақ мәдениетіне берген үлкен-үлкен қабырғалы жаңалықтары бар. Мен Сағатбек жөнінде өзім мақала жаздым, сол мақалада айттым. Жалпы Сағатбектің өзінің қатарласарынан бір артық қасиеті бар. Ол ең алдыменен сөзінен ісі озық жүретін.
азамат. Ол айтып қана қоймайды, жазып қана қоймайды, ғылым зерттеп қана қоймайды, соны кәдімгі қазақ қоғамында жүзеге асыратын, дүниеге алып келетін, соның халықтың кәдесіне жаратуға ұмтылатын азамат. 60 жас ақылдың сана кемерінен тасып, даналықтың толысатын кезі. Ал Сағатбек Медеубекұлы ақыл мен парасаттың ауылына ертерек қадам басқан азаматтардың бірі. Бүгінгі дүбірлі думан ардағамыздың еліне елеулі, халқына сыйлы азамат екендігін тағы бір әйгілейтін жиын болды. Оның қазақ журналистикасына бергені де, берері де мол. Ағамыздың ұлт мүддесі жолындағы сол қажырлы еңбегіне Алла береке берсін деп тілейміз. Қуаныш Сейтқанов, Әділет Рахметұлы, Асыл Арна.